melody of different instruments, a new style of an ancient music composition. The sound of the steppe is eternity, and the history will never end. Watch the program Sounds of the Great Steppe on Kazakh TV. There is a word of Ramazan Stamgaziev. You should sing a song very well with a deep meaning and desire. I sing my favorite song in a good level. When you love the song, you give the composition all your love and interest. I love songs of Jitisu regions, among them Kapez's songs and folk compositions as Kargash, Alkonir, and Akbakai. And lyrically, compositions are close to my heart. It seems for me as the whole Kazakh steppe is singing a song. They are the words of Grigory Poltanin, who researched Kazakh literature and art. Yes, it is true, the Kazakh steppe is singing a song. Among the nomad people, Kazakh land is for singing a song. The mountains are high, lakes and rivers are clean, sand hills, dense forest, all of them exist in the great Kazakh land. A person who lives in this place is able to sing a song without the help of someone.
әнді ең бірінші сіңіру керек бойға, сезіну керек. Егерде сенің бойыңда әнге деген сүйіспеншілік болса, First of all, the song should absorb the person who will sing. The song composition should be felt. If you're able to feel the song and love it, you can feel it deeply, and with sorrow, with the song, if it's necessary, in a moment of happiness, you will smile, and you can show your emotions. There are some singers, for example, they can sing a joyful song with sorrow, or sad songs they will sing with happiness. And we have singers with unconcerned voices. If the song will be researched deeply and sung with understanding, a song and singer can find each other. Әншілеріміз бар, бірақ та әнді мейлінше жүрекке түсіріп, оны тереңнен зерттеп, зерделеп айтатын болса, әннің бағы да, әншінің бағы да сол арқылы ашылады. Бұл өнерге келген себебім, мен ауылдың қарапайым ауылдан шыққан, қазақ ауылдан шыққан қызбын. Why have I chosen this art? As I am a simple girl who grew up in a village. Our traditional art started being forgotten in the Jitisu location and Han Tingri. I would like to publish Jitisu song compositions, and all members of my family are also singers. It started from my grandfather, from my mother's side, and grandfather, great-grandfather from the Jitisu region, and held the Jitisu poetic way. That's why this art came to me from my mother's milk, and I can't leave this art. Constantly, I've chosen traditional art. Сондықтан да бұл өнер маған анамның сүтімен келген. Сондықтан да бұл өнерді қалдырып кетуге менің дәтім бармады. Сондықтан да осы мен дәстүрлі өнерді таңдадым. Қашан тынар ай, сұр желгенше, сұр желгенше. Әнді жетілдіру үшін ең бірінші адамға ізденіс керек. Барлығымызда мысалы өнер деген бәсеке ғой. It requires research for developing a song, and art is a competition, and every people of art will work in their own way. Бір әнді алатын болсақ, сол әнге әртүрлі иірім іздеп, әркімнің тыңдауынан өзіңе бір. For example, if we will talk about one song, a singer should find his own rhythm, as listeners will accept it. It is the main purpose of a singer to bring a song with deep singing. Through the researching of song, a singer will give a different meaning to the song and find their own pleasure and happiness. Арғымақтана жақсау, шабыс болса яға.
жабалайда яқым тіршілікте аяғым шалыс болса жан еркек сыйлайды екен жөн білген оңбайды екен сөздерге анау мынау десен қимайды екен көз көрген тауда өскен тобылғай жиылған жұрт көңіл-ай ұзағынан берсе екен халқымызға өмір The world of art is another world. It is difficult to understand people of art. They have their own joy and sorrow. In a time of happiness, they can truly be happy, and when they are sad, they will cry, which shows the magnificence of art. And the singers can change their opinions 1,000 times while the song will be ready. They can take pleasure with the song as they feel it. It is an art request. A person who truly loves his singing can express the composition from the depth of his heart, as a singer will take great pleasure, and life is great with art. Бірге оқитын өзіміздің өнер әлемінде бірге жүзген, бір салада қызмет етіп жүрген достарымыздың, студенттердің арасында ол бәсеке міндетті түрде тағы да әрине ол жерде The competition could be among your classmates with whom you study and work in the art sphere, our colleagues or students. There will be a competition. Again in that place, we sing our new songs when we gather together with our friends. Білген естілмеген әндерімізді біз өзімізбен бірге оқитын құрбы-құрдастарымыздың қатарында сол әндерді айтамыз міндетті түрде. Қолымдай бір қамшым бар күмістелген күмісі сол шіркіннің күмістеген тал бойыңдай мерменің жоқ болар май бізден артық белестеген пашіркін қарагер жорғай тисе қолғай кетерем сапар шегіп алыс жолғая. Барлығымыз бұл өмірде күліп, бір жан-жағымызға жақсылық жасап, бір өзіміздің нұрымызды шашып жүрмесек, We have to smile in our life and make only good things to our environment and give our positive light to people. Artistic people receive pleasure when they make good things for people. I also take pleasure from good stuff. I would like to be in a good mood. There will be sad moments in my life, but I try to hide it from people. The reason of my happiness and joy is in the song. I don't know how I can live without songs, and this is true. Бірақ та әрине әннің әсері бар. Себебі ән болмаса мен тіпті білмеймін қалай өмір сүретінімді. Қашіркін қарагер жорғай тисе қолғай кетерем сапар шегіп алыс жолғая. Сапар шегіп алыс жолғая.